Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар. Сонымен бізде 94-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы тәуелді септеу, шығыс септік, жекеше түрі, склонение притяжательной формы, исходный падеж, единственное число. Сұрақтары қайдан, кімнен, неден. Вопросы откуда, от кого, из чего. Менің досымнан, сенің досыңнан, сіздің досыңыздан, оның досынан. От моего друга, от твоего друга, от вашего друга, от его друга. Менің үйімнен, сенің үйіңнен, сіздің үйіңізден, оның үйінен. Из моего дома, из твоего дома, из вашего дома, из его дома. Прочитаем примеры с употреблением слов шығыс септік. Слово в шығыс септік мы встретим в 5 формах. Одну в простой форме, остальные в притяжательной форме. Радиодан соңғы жаңалықты естідім. По радио услышал последние новости. Мен тігуді анамнан үйрендім. Я научилась шить у матери. Сенің терезеңнен тау көріне ме? С твоего окна видны горы. Метро сіздің үйіңізден алыс па? Метро далеко от вашего дома. Оқушы мұғалімнен сабақ туралы сұрады. Ученик спросил у своего учителя об уроке. На мониторе мы видим таблицу спряжения множественного числа. Біздің үйлерімізден или біздің үйімізден. Сендердің үйлеріңнен, сіздердің үйлеріңізден, олардың үйлерінен. Из наших домов, из ваших домов, из ваших домов, вежливая форма, из их домов. Прочитаем примеры предложения с участием слов во множественном числе исходного падежа. Мысалдар. Үйден балалар жүгіріп шықты. Дети выбежали из дома. Біздің терезелерімізден тауды көре аласыз. С наших окон вы можете увидеть горы. Мектеп сендердің үйлеріңнен алыс па? Школа далеко от ваших домов. Вежливая форма. Мектеп сіздердің үйлеріңізден алыс па? Школа далеко от ваших домов. Олардың үйлерінен автобуспен келуге болады. От них можно приехать на автобусе. Прямой перевод будет от их домов можно приехать на автобусе. Но правильный перевод от них можно приехать на автобусе. Ознакомимся с примерами пословиц. Ведь притяжательная форма особенно наглядно раскрывает свою суть именно в пословицах. Әкесінен көріп ұл өсер, шешесінен көріп қыз өсер. Сын растет, глядя на отца, дочь растет, глядя на мать. Ағасынан інісі ақыл сұрар. Младший брат спросит совет у старшего. Адам сөзінен танылады. Человека узнают по его словам. Ұстазынан шәкірт озар. Ученик превзойдет своего учителя.